көмір дәурені аяқталатыны рас қазақстан шетелдік интернет компанияларға цифрлы салық салудан қанша пайда табады бүгін осы тақырыптыраға тоқталамыз Армысыдар эфирде бриф түйін қазақстан көмір тұтынуды біртіндеп азайта бастайды бұндай мәліметті америкалық АХС маркет кампаниясы компаниясы жариялады баяндама қаз Энерджи қауымдастығының тапсырысымен әзірленген қазір 91 миллион тонна көмір тұтынып отырмыз 10 жылдан кейін қатты отынды жағу 1 миллион тоннаға тағы 10 жылдан кейін 8 тоннаға дейін қысқармақ Тауген кен өндірушілері мен тау кен металлургиялық кәсіпорындар қауымдастығыда көмір тұтыну азая бастайтынын растап отыр газ қосылса алдағы 3 жылда қарағанды мен нұрсұлтан тұрғындары да көмір жағуды 1,5 миллион тоннаға азайтады ал солтүстік пен орталыққа газ жеткізген соң электр станциялары көмір пайдалануды 3,6 миллион тоннаға ал тұрғындар екі бүтін 19 миллион тоннаға азайтады ал елде жыл сайын 110 миллион тонна көмір шығарылады сарыарқа газ құбырын тартудан солтүстік пен орталық газбен қамтылатын болады ол кезде бір шама көмірі артылып қалады Бейл оның 25%-ы экспорталат, экспортталады 25 бес электростанцияларға жөнелтілсе 5%-ын өндіріс орындары жағады халықтың сатып алып тұтынатын көмірі 15 пайыз яғни 13 миллион тонна бірақ бұл сан жыл сайын артып отыр өткені жеке үйлер құрылысы қарқын алған дегенмен көмірден газға көшу қымбатқа түседі қалтамызды қағады деген тұрғындарда бар порядка 70% электрогенерация электрогенерации осуществляется за счет сжигания угля қазақстандағы электрогенерациялардың 70 жетпіс пайызы көмірмен жылытылады газдан өзге жаңартылмалы энергия көздері бар оның өндіріс көлемі екі пайыздан аспайды жәймендеп көбейтілгенімен ол көмірге бәсеке бола алмайды газификация қарқынды жүре қоймайды газ бағасының қымбат болуы тарифтің көмірге қарағанда жоғары болуы газдандыру қарқынын төмендетуі мүмкін жылу электр станциялары көмірге бейімделген оларды газға көшірудің де көп машақаты көп болса да жылу электр станциялары газға көше бастады мысалы астанадағы станция жылына багатыр көмірдің үш жарым миллион тоннасын жағып келсе енді 600 жүз тоннаға азайтпақ бұл бағаға әсер етпей қоймайды ол кезде әр текше метрі елуден жүз теңгеге жетуі ғажап емес алайда көмір тұтынуды азайту қарқынның баяу жүруі газ жетіспеушілігімен де байланысты болуы мүмкін жыл сайын өндірілетін көгілдір отынның үштен бір бөлігі мұнай өндірісін көбейту үшін жер қабатына қайта айдалады газ бағасы арзан болғандықтан мұнай компаниялары үшін оны өндіру тиімсіз алынған газдың 15 дайы экспортталады жартысынан азын өзіміз тұтынамыз қазір оң пен батыста газ турбиналары электростанциялар мен газ химиялық жобалар қолға алынды ал солтүстік пен орталыққа көгілдір отын жете ме жетпей ме ол жағы бұлыңғыр тіпті қарашығанақ толық қосылса да теңіз жобасы кеңейтілсе де құтқармайды сондықтан болар үкімет ресей мен павлодар шығыс және солтүстік аймақтарды газпром жүйесіне қосуды талқылап жатыр Ал Ресей газыға қарқынды түрде көшуде. В России также планируется перевод угольных ТЭЦ, их очень мало сейчас. 80% тэц в россии уже работают на газу ресейдегі жылу электр станцияларының 80 газбен жұмыс істей бастады үкімет газбен жанартылмалы энергия көздеріне дейін қойып отыр ресей көмір сатып алуды азайтады бұл қазақстандағы көмір өндірісінің төмендеуіне әкеледі бірақ ішкі нарықта көмірді қолдану біразға дейін өзекті болады деп ойлаймыз оңтүстік шығыс пен шығыс азия елдеріне де көмірге сұраныс әлі де бар ол жапония үндістан түркия мен украинада да өзекті осылайша ресейге көмір тасу азаяды украинаға көмір тасу да көрші елдің шектеуі бар ал азияда да орыс бәсекелестер тұр еуропа мен азияда көмір бағасы арзандап қалды ал темір жолмен тасымалдау құны өсті басқа елдерде экологиялық талаптар күшейтіліп жатыр біз сегіз пайыз көмір біздің қазақстанда бар бүкіл жүзді қорынан есептегенде сол көмірді біз басқаша дұрыстап тұрып оны пайдалануымыз керек біраздан кейін ол былай көмірді жағу дүние жүзінде ол болмайтын нәрсе өйткені анау германияда басқа жерлерде көмір теплоэлектростанциялар басқалардан уже оларды жауып жатыр сондықтан бізде біз де соған келеміз болашақта көмір экспорты да оны тұтыну да азайса мыңдаған шахтер жұмыссыз қалмақ ал елде көмір қазып жүргендер көп әрине еуропалық тәжірибе ол мәселені шешу қиын емес екенін көрсетті бизнес ашу үшін жеңілдетілген несие беріп кеншілер жұмыс істей алатын көмір химия кәсіпорындарын құрды көмірден жүздеген өнім шығаруға болады бізде шұбаркөлден кокс өндіретін кәсіпорын бар бірақ көмір химияны терең дамытып Шират алмай отыр ақмола облысында да көмір қалдықтарынан кірпіш өндірілді кәсіпорын басқа да өнім алуға талпынғанымен дағдарыстан банк қарызын өтей алмай Израилден инвестор тартса да банкротқа ұшырап кетті үкімет тарапынан көмек керек қолдау керек ол үлкен бір программа керек Осынан екі жыл бұрын біздің ғалым ә кім ә, болат тілеуханович ә, ермағамбет ә, жаңа үкіметт тарапында біздің көмірден не жасауға болады сол туралы айтып еді бірақ сол сол айтылған сөз сол қалды шынына келгенде бұл көмірдің несімен біз міне он жылдай айналысамыз жаңағы бірақ үкімет жағынан тарапынан қолдау әзірше жоқ егер ол болатын болса бізде бі көп өнім шығаруға болады көмірден көп нәрселер жасау керек сонмен айналысу ол мұнайдан да көп нәрсе жасауға болады Мұнайы қарағанда көмірден одан да көп нәрсе шығаруға болады оның үстіне қазақстандық көмірден еш жерде жоқ алюма силика марганец алуға болады бірақ әзірге оның қадірін біліп жатқан ешкім жоқ кембридж университетінің адамдары келіп біздің жаңағы феросплапты көргенде көздері бақырайып кетті олар таңғалды біз мынау қазақстанда сондай жасайтын біз көмірден жасаймыз олар ана бір тонна бір килограммын жасау үшін бәлен мың доллар төлейді ал біз бір тоннасын жасау үшін бізге бас аяғы сол екі жүз где то үш жүз доллар ғана керек болады бір тоннасын жасау үшін холодильниктерге кондиционерге анау машинаның кондиционерлерінің орнына фрионның орнына жаңағы темірді қоямыз Ольга, Мы можем в стране налаживать более 400 видов производство более 400 видов товаров из угля. О ним еще сортинаркта тауардың жаңа түрі көмірден 400 түрлі өнім ала аламыз ол фармацевтика химия өндірісі құрылыс тағы да басқасы біз үкіметке бірнеше рет ұсыныс айтып шешу жолдарын да айттық көмірдің жаңа түрін шығаратын кәсіпкерлерді өзгерген нарықта қарай бейімделуін қолдау үшін кейбір салықтардан босатылуын сұрадық сондықтан шахтерлар жұмыс істеуге болатын қиын көмір химия өндірісі өнеркәсіп деңгейінде дами алады деу ерте әзірге мемлекеттің бұл саланы дамытуға қатысты шешімі жоқ ал сала қайта құрылымдалмаса кеншілеріңіздің өздері басқа жұмыс қарастыруы керек әрине қазақстан цифрлық салық енгізуді қарастырып жатыр осылайша қазынаға жыл сайын 1 миллиард теңгеден астам табыс түсет деген болжам бар бюджет түсімі 8 триллион екен ескерсек бұл теңізге тамған тамшыдай бірақ цифрлық бизнестің қарқын алатын ескерсек мамандар табыс жыл сайын артат деп отыр қосымша құн салығын біздің елдің азаматтарына электронды қызмет көрсететін шетелдік компаниялар төлемек ол үшін қазақстандықтарға онлайн қызмет көрсететін заңды тұлға салық органдарында тіркелуі тиіс әрі 90 сайын есеп беруі қажет шетелдік компаниялар қазақстан территориясының жегі тұлғаларға электрондық қызмет көрсететін болса яғни ол жарнама ә, ақылы ойындар ойнау сондай сияқты электрондық қызметтер тауарлар емес сондай қызметтер көрсететін ә, шетелдік заңды тұлғалар төлейтін болады ә, бұл заң жобасында 2021 жылдан бастап енгізу көзделген көрсетілген қызметке 12% екі пайыз қосымша құн салығы салынбақ қазақстан бұл салықты енгізген еуразиялық экономикалық одақ елдері ішіндегі үшінші ел бұған дейін салық дәмін татқан ресей мен беларусь пайдасын көре бастады қазір шетелдік интернет компаниялардың мысалы әлеуметтік желілер интернет такси электронды сауда алаңдары ойын платформалары қазақстанда жұмыс істеп жатыр сіз бен бізге қызмет көрсетіп пайда тауып жатса да ақы төлемейді ал қазақстандық кәсіпкерлерге салық салынады сондықтан қосымша құн салығын енгізу әділетті 2030 жылы цифрлы контентті қолданушылар 7 миллиардқа жететтеген деген болжам бар қазір 2 миллиард адам электронды платформаны пайланады. қазақстанда олар 2 миллион адамды құрайды биылғы 9 айда ақшасыз операция айналымы 6 триллион теңгеге өскен жыл сайын интернет компаниялар табысы 14 пайызға ал дәстүрлі бизнес 3 пайызға өсет. бұл тенденциялар салық жүйесін реттеу мәселесін көтеріп отыр барлық елдер соған күш салып жатыр экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы ұзақ мерзімді жаңа салық салу жүйесін қарастырып жатыр 2020 жылы ортақ келісімге келу жоспарланған мәселенің ауқымды екенін әрі 130 елдің елдің әрі келісу керек екендігін ескерсек сарапшылар жүйе жақын арада енгізілетініне сенімсіз бірақ әрбір ел оны күтпей салық салудың өз нұсқасын жатыр бұл мәселеге келгенде халықаралық салық жүйесінің болмауы елдер арасында дау туғыза бастады франция жақында елде пайда табатын интернет компаниялар табысына үш пайыз салық салатын заң қабылдады бұған қарсы болған ақш парижге санкция саламын деп қорқытты оған құлақ асып жатқан бірақ ешкім жоқ енді бұл әдісті ұлыбритания канада австрия мен индонезияда енгізбек financial times мәліметінше цифрлы салық салуды көздеген 20 шақты ел бар халықаралық салық салу жүйесі дайын болмайынша әрбір ел осылайша салық үшін күресіп жатыр бүгінге осы келер аптада кездескенше